Есірткіні желі арқылы сатып алуға болады. Бұл бизнестерінің дамығаны сонша құқық қорғаушылар тосқауыл бола алмай отыр. Әсіресе Алматы жақта тұрғын үйлердің қабырғасынан есірткі сайттарының сілтемесі жазылған таңбаларды көп байқауға болады. Наша құмарлар тіпті QR-кодты пайдаланады екен. Десе де полиция қызметкерлері арнайы операциялар барысында есірткі саудалаушылардың бірең-сараңын ұстап та жатыр. Жақында 5 нарко қылмыстық топ анықталды. Ассаламу алейкум, эфирде өзектінің кезекті саны. Бүгін осы тақырыпта қаузаймыз. Есірткі саудалайтындар есіріп барады. Бүгінде бұл бизнес түрі кәдімгідей ашық түрде жүріп жатыр. Нашақорлар қалаған есірткі түрін желі арқылы таңдап, электронды түрде сатып алуда. Әсіресе жастарға ыңғайлы болды. Мәселенің ушыққаны сонша президент бұл проблеманы жолдауында көтерді. Ішкі істер министрлігі қызметкерлермен кездесуінде де айтты. Есірткіні саудалаған, сатып алған адамдардың қатаң жазаға тартылуы керектігін ескертті. Бұл бүкіл қоғамды алаңдатқан өзекті мәселе. Өкінішке қарай қазіргі озық технология дамыған заманда есірткі бизнесінің дәурені жүріп тұр. Есірткі сататын астыртын жарнамалар қаптап кетті. Тіпті арнай сайттар ашылған. Бұл ең алдымен жастардың санасын және денсаулығын улайтын кесел. Мұны тоқтату қажет. Жол бермеу керек. Заң жүзінде тосқауыл қоюымыз аса маңызды. Есірткі сатуды кәсіпке айналдырған қылмыскерлер қатаң жазалануы керек. Полиция қызметкерлеріне осы мәселе бойынша шұғыл шаралар қабылдауды тапсырамын. Интернет арқылы есірткі сататындардың көбі шетелдік азаматтар. Себебі бұл бизнестің осы түрмен айналысатындар үшін ең қауіпсіз жолдардың бірі дейді мамандар. Сондықтан қазақстандық құқық қорғаушылар сайты жапқанымен оның басында тұрғандырды жауапқа тарта алмайды. Тағы бір мәселе, бұрын мамандар есірткі тасымалдаушылармен күрессе, енді бұл дерт елімізді іштен жалмап барады. Есірткі бизнесінде бұрын біз транзиттік ел болдық, ал қазір есірткі өндірісі өзімізде қолға алынады деген қауіп бар. Соңғы 2 жылда Қостанай облысында біз ресейлік әріптестерімізбен бірлесіп 2 есірткі лабораториясын анықтадық. Онда ұсталғандардың барлығы Ресей Федерациясында қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Есірткі саудасымен күрес жолында көк нәр секілді жедел операциялар жүргізіліп жатқаны белгілі. Солардың бірінде жуырда 5 нарко қылмыстық топ анықталды. 2019 жылдың 10 айында 1878 есірткі қылмысы анықталды. Аса ірі көлемде есірткі сақтаудың 323 оқиғасы, саудалаған 1118 фактісі тіркелді. Барлығы 19,4 тонна есірткі, оның ішінде 19 келі героин, 370 килограмм гашиш және 9 келі синтетикалық есірткі тәркіленді. 5 ұйымдасқан қылмыстық топ қолға түсті. Қылмыстық жауапкершілікке топтардың 5 серкесі мен 32 мүшесі тартылды. Былтыр бір жылда 3 келі синтетикалық есірткі тәркіленсе, биыл оның көлемі 10 келіге жеткен. Мамандар мұны есірткінің қол жетімді болумен байланыстырады. Жалпы синтетикалық препараттар саны жыл сайын артып барады. Биыл синтетикалық есірткі заттарына жататын дәрілер тізімі жаңартылды. Оған 89 дәрінің атауы енгізілді. Алдағы уақытта бұл тізім әлде толығады дейді мамандар. Осымен тәмам, сіздермен болған Жұрағат Баман. We'll be right back.